Алматы арнасына 25 жыл, телеарна 1999 жылы бұқаралық ақпарат құралдарының қатарына қосылған еді. Содан бері ширек ғасыр өтіп, арнаның тәй-тәй басқан тапылы да қаз-қаз басқан қадамдарды нығайды. Лезде арна ұжымының тынымсыз еңбегі еленіп, көрерменнің ыстығы ықыласына бөленді. 25 жылда атқарылған шаруа арнаның өткенімен бүгінін Гүлмұрал Изатқызы тізіп шықты. 2000-ші жылдың 6-шы шілдесінде Алматы телеарнасы аймақ жаңалықтарын тарата бастады. Сол кездегі алғашқы эфир небәрі 3 сағатқа созылып, әу бастанақ мегаполистің тыныс-тіршілігінен хабардар етті. Алматыны алып шахар тани бастады. 2022 жылдың тамызынан бастап Алматы арнасы республикалық мәртебе алды. Елдің барлық аумағында таратылатын телеарналар тізіміне енді. Ал аудиторияны техникалық қамту 47%-дан 89%-ға өсті. Сол жылы арнада ребрендинг жасалды. Брендтің ашық жасыл түске өзгеруі Алматы арнасының жаңа кезеңін дәстүрлі эфирлік және цифрлық интернет ортаның синергиясын бейнеледі. 200-ден астам адам қызмет ететін ұжым ширек ғасыр бойы отандық медиа индустрияның дамуына үлес қосып келеді. Былтырдың өзінде 10 мыңнан астам ақпараттық материал, арнайы репортаж бен деректі фильм, 30-дан астам бағдарлама мен телехикая жарыққа шықты. Мамандар үйдегі жиһазды терезеден барынша алыс қоюға кеңес береді. Сонымен қатар терезеге мынадай құрылғы орнатқан дұрыс екен. Жоба жалпы биыл 90-да аяқталуы керек. 6 жолақты ақылы жолда апат бола қалса, яки автомобильден ақау шықса. 2023 жылы телеарнаның студиялық павильоны жаңарды. Жаңғырту аясында заманауи бейімделгіш декорациялар жасалып, алғаш рет полимерлік құймалы жабын пайдаланылды. Студияның аумағы 2 есеге ұлғайды. Сондай-ақ Алматы қаласы әкімдігі қолдауымен жаңадан түсіру және монтаждау құрылғылары сатып алынды. Соңғы бір жарым жылдың ішінде көрерменнің арнаға деген қызығушылығы артқан. Телеаудиторлардың өсуі осы уақыт аралығында 70%-ға жеткен. Ал сайтты қарау 5 есеге, яғни 45 миллионға дейін артыпты. Әлеуметтік желідегі парақшалар да белсенді жұмыс істеп жатыр. YouTube арнамыз 1 миллион көрермен жинап алтын түйме иеленді. Ал TikTok-тағы парақшамызды 100 мыңнан астам азамат бақылайды. Алматы телеарнасы 25 жылдық мерейтойында көрерменін 2 жаңа маусыммен қуантады. Олардың бірі көпшілікке көктемде жол тартқан еді. Енді келесі маусымда арна күзде ұсынып, өз өндірген 7 телехикаяны көрсетуді жоспарлап отыр. Сондай-ақ мерейтой аясында телеарна жұма 40-қа жуық іс-шара өткізеді. Жаңалықтар қызметі 25 қайырымды іс айдарын ұсынып, дижитал платформада балаларға арналған арманыңа жет жобасы жарыққа шығады. Гүлмұрал Изатқызы, Мақсат Күнібек, Алматы телеарнасы.